Біреу мысалға локация іздеу үшін басқа қалаға барып жатса, біздер алыс кеткен жоқпыз. Осы Аманқарағайға барып, Тұзды көл бар, яғни Сор деп аталады. Сол жерге барып түсірген болатынбыз. Клипта, бейнебаянда екі әнші, Жұматай сіз және де Мирас. Мирас қайда қазір? Мирас негізі Торғайда тұрады. Торғайда осыны аранжировка барлығын өзі жасайды, сводка барлығын жасайды. Былайша айтқан кезде қазір енді границаны бұзып жатырмыз деп айтса да болатын шығар. Міндетті түрде жаңағы үлкен қалада өмір сүру қажет емес. Торғайдың өзінде отырып екі ән жазып тастадық. Бұйырса болашақта тағы да ән жазамыз деген ниеттеміз. Өңір аймақтарында түсіру дейтін жаңа өзіңіз айтқан шекара болған жоқ па? Қалай бұздыңыздар? Қайдан туындаған ой жалпы? Жалпы енді бұның идеясы Ержан Қожабек деген өзіміздің жақсы сыйласатын ағамыз деп айтса да болатын шығар. Ағамыз бар. Соған келген идея, осылай жасасақ жақсы болады, осындай жанрда, осындай стильде деп. Ол кісі Қайратқа айтты, Қайрекең жақсы деп бірден қолдап кетті деген сияқты. Және де команданы айтып өтейінші, қанша дегенмен жігіттердің еңбегі бар. Ержан Қожабек, Қайрекең бар. Жаңа дронның кадрларын Жәнібек деген бауырымыз түсірді. Монтажын Шымкентте жасады. Мен өзімнің группаласым Америкада бірге оқыған Сүндет деген бауырым. Ерлан деген жігіттер бар. Жаңа барабанда Әулиекөлдің тұрғыны Арман деген жігіт Әулиекөлдің мәдениет сарайында жұмыс жасайды. Барабанды Әулиекөлден алып келіп, құрып, бәтпаққа өзі ұрып, сүртіп, қайтып алып кеткен жағдай болған. Енді мынау әннің авторы өзім, өңдеуі Мирас, және де текстін жазған Бекзат деген бауырым бар. Әбдіқан, сол бауырыма көп рахмет етемін. Осындай бір топ болып жұмыс жасалды. Менің ойымша жақсы жұмыс. Енді біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды. Бес саусақ бірдей емес. Сол себептен барынша тырысып жатырмыз. Жігіттер көп рахмет етемін. Расында шыны керек, бұл ән бір 5 минутта шыққан ән. 5 минутта шықты. Сосын өтірік текст жаздым да ChatGPT-ға жібердім. ChatGPT осындай бір текст жазып берді. Бұйырмаған махаббат сияқты. Сосын айттым, мынаны бір ақынға жіберейін, жаңа Бекзат бауырымызға жіберіп, Бекзат сосын туралап редактировать етіп берді. Сосын осындай бір ән шықты деп айтса да болатын шығар. Осындай клипті түсіру үшін қанша қаржы кетті? Негізі бұндай клипті түсіру үшін өте көп қаржы кетеді. Осы салада жүрген адамдар жақсы біледі, бірақ дегенмен жігіттердің қолдауымен осы бізде жасай аламыз ғой деген ниетпен мінекей Қайрекең өзі жақсы біледі. 0 теңге кетті. Менің ойымша енді жігіттерге көп рахмет айтамын. Алғысым шексіз, үлкен жұмыс атқарылды. Бұл да бір баспалдақ деп ойлаймын. Дегенмен болашақта баспалдақтарымыз көтерілер баспалдақтарымыз көп деп ойлаймын. Бұл енді айшықтайтын дүние ғой, өзіміздің облыста да, өзіміздің өңірде де осындай. Біздің облыста жасауға, бұндай дүние жасауға болады деген сияқты. Бір солай дәлелдегіміз келді өзіміз. Жаңа клипті көрдім, бірден ойыма Маңғыстауда түсірілген бейнеклиптер есіме түсті. Сіз бірінші адам емессіз, негізі осы айтып жатқан. Бірнеше адам айтты. Өзіміздің арамызда телефонда жүргеннен кейін көрсетеміз. Сіздер Маңғыстауға барғансыздар ма деген сұрақ болды. Бірақ олай емес, өзіміздің өңір, Қостанай облысы. Әулиекөл ауданы. Локация түсіріп жатқан жер балшық қой. Сондықтан сол біз түсіріп жатқан жерден аяғымыз батып кетіп жатты да, сол жағынан қиындық болды. Бір орында болотында жүру, бір жерде бір орында тұра алмайсың. Бір 2 минут тұрасың, содан кейін батып кетесің. Камерамен қоса батып баратасың, бірақ бұйырмайсың деп түсіріп жатырмыз. Қайрекеңдер көрді, енді бір 40 минут жүрген шығармыз шыны керек. Былай да былай жүрдік, кадр жинадық. Менің ойымша жай жүрмеген сияқтымыз. Текке жүрмедік былайша айтқан кезде.